Жаңа жыл түні Қызылорда облысындағы перзентханаларда 33 сәби дүниеге келген. Мешін жылымен бірге есік ашқан 15 ұл мен 18 қыз баланың денсаулығы қалыпты. Жалпы өткен жылы өңірдің демографиялық ахуалы айтарлықтай оңды өзгерістермен ерекшеленген. Жасына Әйгерім Әубәкірова жаңа жыл түні екінші сәбиін бауырына басты. Оның отбасы үшін тұлымды қыз тамаша тарту болды. Ата-анасы шақалақтың есімін әлі қойып үлгермепті. Позитив қыз деді, 31-не күнін деді туатын. Вот 31-не келдік кеше. 12-ден 25 кеткенде босандық, қыз тудық. Салмағы 3-20. Вот қуаныштымыз. Дәрігерлер қауымы жаңа жылда жаңа босанған аналарға мерекелік сый-сияпат жасауды да дәстүрге айналдырған. Жылдағы үрдіс пен ақ халаттылар аяз ата мен қарша қыз кейпіне енді. Мен азамат болсын, сіздің емес елдің азаматы болсын. Сен жақсылықтардан көріне берсін дейтерді. Сыр өңірінде жаңа жылдың алғашқы күні 33 сәби дүние есігін ашты. Жалпы мамандар аймақтағы демографиялық ахуалдың жақсарғанын айтады. Мәселен, 5 жыл бұрын бір жылда 12 мың шақалақ туса, 2015 жылы бұл көрсеткіш 30% артқан. Тенденция высокой рождаемости у нас сохраняется. Өңірде туу көрсеткіші жоғары. Маңғыстау, оңтүстік Қазақстан облыстарынан кейінгі үшінші орында тұрмыз. Осы жаңа жыл түнінде 15 бала өмірге келді. Өткен жылмен салыстырғанда аз, бірақ барлығының жағдайы жақсы. Ата-ана үшін сәби сүйгеннен асқан бақыт жоқ шығар. Ал біздің айтарымыз ана мен бала аман болсын. Гауһар Мұхатаева, Нұрлан Жақыпбек, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, 24 KZ, Қызылорда.